Ассаламу алейкум, қазақ елі эфирде апта ақпарат тізгінде Оразғали Амангелдіұлы. Осы аптаның қорытынды жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Былтырдан бері саяси жүйені жаңғыртуға баса мән бердік. Енді экономикадағы нақты мәселелермен айналысатын кез келді. Осы аптада 8-ші сайланған парламентінің бірінші сессиясының ашылуында сөйлеген мемлекет басшысы осылай деді. Әрі Қазақстан геосаяси аймақта түбегейлі реформа жүргізіп жатқан бірден-бір ел. Осы өзгерістің барлығы ел болашағы үшін ауадай қажет деген ойын жеткізді. Президент экономика мен әлеуметтік салада жылдар бойы жиналып қалған түйткілдерді ретке келтіруіміз қажет деп есептейді. Ал ол үшін жұрттың бәріне жаға бермейтін, бірақ тиімді әрі қажетті шешімдер қабылдау керек екенін айтты. Себебі еліміз ұзақ уақыт бойы қолайлы сыртқы ахуалға арқа сүйеп, неше түрлі тұжырымдамаларға, бағдарламаларға сенді, атқарылған жұмыс туралы жалған есепке сенуге мәжбүр болды, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Алайда аса маңызды өзекті мәселелер назардан тыс қалды. Халықтың тұрмыс сапасы әлі күнге дейін жақсы емес. Құқықтық әділетсіздік белең алды. Бай мен кедейдің арасы алшақтай түсті. Алдағы 5 жылда үкімет және парламент осы негізгі мәселелердің шешімін табу қажет. Мемлекет басшысы шағын және орта бизнесті экономика мен еңбек нарығының қозғаушы күші болуы керектігін айта келе, қазір орта бизнес жүйесіз дамып жатқанына тоқталды. Тек жекелеген аймақтарда ғана оң қарқын байқалады деді. Сондықтан үкіметке созбалаңға салмай, экономиканың негізгі салаларына қомақты инвестиция тарту міндетін жүктеді. Шағын және орта бизнеске қолдау көрсетудің бірыңғай кешенді бағдарламасын әзірлеу қажет. Ең бастысы, мемлекеттік қолдауға ие болатын жобаларды іріктеу ашық өтуге тиіс. Үкіметке экономиканы монополиядан арылту бойынша былтыр басталған жұмысты жалғастыруды тапсырды, әрі заңсыз шығарылған активтерді мемлекетке қайтару жөніндегі шаралар туралы әзірленген жеке заң жобасын парламент жуық арада қабылдауы керек деді. Сосын заңдар мен түрлі ережелерді әзірлеген кезде қаржы топтары мен ірі бизнес өкілдері шешім қабылдауға зор ықпал ететінін, яғни лобби барын айтты. Ашығын айтсақ, бұл барлық елге, тіпті дамыған мемлекеттерге тән жағдай. Бірақ осы үдерісті қоғамнан жасырмай, заңмен реттеу керек, әйтпесе жемқорлық белең алады. Өркениетті елдерде саясат жабық есік жағдайында астыртын жасалмайды. Сондықтан лоббистік қызметті заңмен реттеудің және оған бақылау жасаудың халықаралық тәжірибесін зерттеу керек. Президент былтырғыдай тауар газы тапшы болып қалмау үшін газ саудасын ашық бәсекеге шығарудың маңыздылығына тоқталды. Ол үшін шетелдегі сияқты әртүрлі тарифтерді енгізу мүмкіндігін қарастырған жөн деді. Мысалы, кімнің үйі үлкен болса, соған газ тарифі жоғарырақ болуы керек. Жалпы төмен тарифтер мен төмен бағалар экономикамызға теріс ықпал етеді. Бөлінген барлық субсидиялар көрші елдерге босқа кетеді. Қаншалықты қиын болса да, бұл мәселені біртіндеп шешу қажет. Президент осы қыста бірқатар қала мен елді мекен жылусыз қалғанын еске салып, электр энергетикасы нарығын дамытудың жаңа үлгісі дайындалып жатқанын айтты. Әлеуметтік мәселелер де назардан тыс қалмады. Президент асыраушысынан айырылған азаматтардың жәрдемақысын 1 қыркүйектен бастап орта есеппен 14,5%-ға көбейтуді тапсырды. Қазақстан біздің аймақтағы осындай әлеуметтік жәрдем беретін жалғыз мемлекет екенін. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 8-ші сайланған парламентінің бірінші сессиясының ашылуында сөйлеген сөзінде бір жылдың ішінде ауқымды жұмыс атқарылғанын, конституциялық реформа арқылы бүкіл жүйені өзгертетін қадамдар жасалғанына тоқталды. Президент жүктеген міндеттерді сапалы жүзеге асыру үшін елде барлық мүмкіндік бар. Сайлаушылар бізге сенді. Енді халықтың аманатын орындау үшін бар күш жігерімізді жұмсауымыз керек. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Еркін Әбіл осылай дейді. Уәделерді орындайтын кез келіп жатыр қазір. Сондықтан бүгінгі мына біріккен отырыста президенттің сөйлеген сөзі негізінде соған арналады. Мына қалай біз 5 жылдың ішінде басталған саяси, әлеуметтік, экономикалық реформаларды қалай жалғастырамыз? Өте жақсы ой айтылды. Осы өткен сайлау науқандары, осы өткен өзгерістер, парламентке сайлау, бұл реформалардың соңы аяқталуы емес, тек қана жалғасаны. Енді осы жаңадан сайланған парламент 5 жылдың ішінде келесі осы реформалардың, саяси, әлеуметтік, экономикалық реформалардың келесі кезеңін дайындайды деуге болады. Мандат мақсат емес, ол халықтың абыройын арқалаған үлкен жауапкершілік. Басты мақсат билікпен халық арасында сенім көпірін орнату. Облыстық мәслихатқа өткен депутаттарының пікірі осындай. Депутат халықпенен мына биліктің ортасындағы бір алтын көпір сияқты.
Сондықтан да халықтың барлық, елдің барлық жаңа проблемаларын көтеретін, солардың жағдайларын жасауға барынша, мейлінше жұмыс жасауға еңбек ететін бұл әрине бұл депутаттардың ең басты міндеті болуға тиіс. Халықтың сенімін алған депутаттар осы еңбектерін, осы жұмысты үлкен абыроймен атқарып, қызмет атқарады деген ойдамын. Еліміздегі біраз өзгерістер, оң өзгерістер болады деп күтеміз. Бұл жерде мен айтып өткім келеді, ауыл партиясының осы өткен, осы жақында өткен сайлауда алған дауысы әрине жақсы көрсеткішті көрсетті. Сондықтан да ойлаймын, биыл мемлекет басшысы да өзінің жолдауында айтты ғой, 23 жылды ауыл жылы деп жариялаймын деп. Сондықтан да осы ауылға көп көңіл бөлінеді ме деген ойым бар өзімнің. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өңірлердегі президент резиденцияларын балалардың қажеттілігіне беруді тапсырғаны белгілі. Осыған орай Қостанай облысы әкімдігінің резиденциясы психоневрологиялық ауытқуға ұшыраған және тірек қимыл қозғалысына зақым келген балаларға арналған оңалту орталығына бейімделетін болады. Облыс әкімі орталықта қажетті жабдықтармен қамтамасыз етуді тапсырды. Қостанай облысында мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған 16 орталығын ашу бұрыннан көзделген, алайда талаптарға сай келетін ғимарат болмаған. Енді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес аймақтық резиденция ерекше қажеттілігі бар жандарға берілді. 16 орталығында барлық жағдай жасалған. Санитарлық ғимарат, бассейн, субұрқақ барлығы бар. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен қаржы қарастырылған. Бір корпустың өзінде емделушілер 8 қызметтің түрін ала алады. Здесь будут кабинеты. Ең үлкен ғимаратта арнаулы әлеуметтік қызметтер, оның ішінде әлеуметтік педагогикалық, әлеуметтік мәдени, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік еңбек қызметтер көрсету үшін кабинеттер орналастыру жоспарланған. Қалған тұрғын үй ғимараттары мүгедектігі бар балалар мен олардың күтімімен айналысатын тұлғаларды орналастыру үшін пайдаланылатын болады. Мұнда балалар тек қана ем-дом шараларын қабылдамайды. Бұдан бөлек демалып қайту мүмкіндігі де бар. Бүгінгі күні өңірде тірек қимыл аппараты бұзылған, психоневрологиялық патологиясы бар 600-ге жуық бала 16-ды қажет етеді. Бұған дейін олар ересектермен бірге 20 орынға шақталған жалғыз орталықта емделіп келген. Енді мұнда 60-ға жуық бала бір уақытта ем-дом шараларын қабылдай алады. Здесь есть санитарный корпус. Резиденция аумағында барлығы 6 тұрғын үй және санитарлық корпус орналасқан. Олар мүгедектігі бар адамдардың ыңғайына сай жаңартылатын болады. Сондай-ақ іргелес аумақты абаттандыру жоспарлануда. Санитарлық корпусты сумен емдеу бөліміне бейімдеу жоспарланған. Бұдан бөлек кішкентай емделушілер үшін арнайы шағын архитектуралық орталықтар салу жоспарланып отыр. Олар балаларға арналған ойын алаңдары және тағы да басқасы. Биыл ғимаратты қайта жабдықтау үшін жобалау сметалық құжаттарға тапсырыс беріліп, құрылыс монтаждау жұмыстары да ертерек басталатын болады. Алайда 16 орталығының қолданысқа берілу мерзімі белгісіз. Әр ғимарат ерекше жандардың қажеттіліктеріне қарай бейімделуді қажет етеді. Бұдан бөлек балалардың 16 мерзімін 14 күннен 22 күнге арттыру жоспарланып отыр. Сонымен қатар жаңа жұмыс орындары құрылып, 75 адамды жұмыспен қамту көзделуде. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Соңғы жылдары Қостанай әуежайына келушілер саны артқан. Былтырдың өзінде ол 162 мың жолаушыларға қызмет көрсеткен. Алайда аэровокзал халықаралық стандарттарға сай емес. Өңірде бұл мәселені шешуге бағытталған жоспарлау жұмыстары басталып кетті. Халықаралық дәрежедегі әуежайды кеңейтіп, жолаушылар ағынын арттыру көзделіп отыр. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов осы аптада іске асырылған жобаның құрылысымен танысты. Былтыр Ахмет Байтұрсынұлының есімі берілген әуежайға биылда қомақты қаржы бөлініп, құрылыс жұмыстары басталмақ. Енді ол халықаралық стандарттарға сай болады деп жоспарланып отыр. Келу залы кеңейтіліп, сағатына 200 жолаушыдан 200 жолаушыға дейін қабылдай алатын болады. Бұдан бөлек телескопиялық трапта орнатылмақ, яғни азаматтар ғимараттан шықпай-ақ ұшақтың ішіне отыра алады. Бұның барлығы жолаушыларға сапалы қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Проект подрядчик у нас договор заключен. Қазіргі таңда мердігерлік ұйымдармен шарт жасалды. Инженерлік желілерді ретке келтіру басталып кетті. Бұдан бөлек құбыр жолдарын дұрыстауға барлық технологиялық жабдықтар сатып алынды. Артымыздағы келу залы 2003 жылы салынған, талаптарға сай келмейді. Бір уақытта екі рейсті қабылдай алмайтынбыз. Кеңейтілгеннен кейін ішкі және халықаралық рейстерді бір уақытта қабылдайтын боламыз.
Қызанай облысының әкімі Құмар Ақсақалов жобаны іске асыру жоспарымен егжей-тегжейлі танысты. Әуежайдан жалпы ауданын 5,2 мың шаршы метрден 8,7 мың метрге дейін ұлғайту көзделген. Бұдан бөлек келузалы соңғы үлгідегі технологиялық жабдықтармен жабдықталып, әуле айлақтық тартқыш сатып алынбақ. Зал прилета он не соответствует никаким стандартам. Әуежай халыққа сапалы қызмет көрсетпейді. Іші тар, жолаушылар кезекте далада тұрады. Жүктерді беру бойынша да мәселелер бар. Қазір облыс даму үстінде, келушілер саны көп. Жөндеу жұмыстарынан кейін әуежай ауданы 67%-ға артады. Әуежайды кеңейту бойынша жұмыстар ағымдағы жылдың қараша айында аяқталады деп жоспарланып отыр. Оған ортақ қазынадан 3 миллиард теңге бөлінген. Айта кетейік, аэровокзалды кеңейтіп, қызмет сапасын арттыру мәселесі облыста 2003 жылдан бері өзекті. Енді ол өз шешімін таппақ. Жанар Ержанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Ауыл тұрғындарының табысын арттыру және қолдау көрсету, облыста ауыл халқының табысын арттыруға бағытталған пилоттық жобаны кеңейту бойынша дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бұл үшін мемлекет қаржысынан бюджетті нақтылауды ескере отырып, 1,6 миллиард теңге бөлінген. Сонымен қоса 2,4 миллиард теңгеге қосымша бюджеттік өтінім жолданды. Бұл туралы осы аптада облыс әкімдігінде өткен жиында мәлім етілді. Ауыл аманаты биылғы жылы өз бастауын алған. Шағын несие беру және ауылдық өндірістік кооперативтерге бірігу арқылы ауыл тұрғындарының табысын арттыруға бағытталған бағдарлама. Ағымдағы жылдан бастап жоба аясында республиканың барлық облыстары мен аудандары қамтылмақ. Мерзімі 5 жылға дейін, мал шаруашылығында 7 жылға дейін. Шағын несиенің ең жоғарғы сомасы 2,5 мың айлық есептік көрсеткішті құрайды, яғни 8,6 миллион теңге. Ставкалы награждение составляет 2,5% годовых. Сыйақы мөлшерлемесі 2,5%, аудан әкімдіктерінің мәліметі бойынша бүгінгі таңда шағын несиенің жалпы сомасы 4 миллиард 565 миллион теңгеге небәрі 970 әлеуетті қарыз алушы бар. Оның ішінде 732 қарыз алушы 3 миллиард 220 миллион теңгеге мал шаруашылығын несиелендіруге қатысуды жоспарлап отыр. Өсімдік шаруашылығына 174 миллион теңге сомасына 31 қарыз алушы, кооперативтер құру және жабдықтауға 192 миллион теңге сомасына 9 қарыз алушы, өз ісін ашуға 198 қарыз алушы 979 миллион теңгеге өтінім беріп отыр. Жалпы 257 азаматтың 1 миллиард 355 миллион теңгеге несие беру құжаттарының толық тізімі жиналды. Алайда Федоров, Денисов, Алтынсарин және Қамысты аудандарының әкімдіктерімен әлеуетті қарыз алушыларды іріктеу жұмыстары нашар жүргізілуде, дейді Төлеутай Ержанов. Низкий показатель по спору необходимых документов. Төмен көрсеткіштер Сарыкөл, Федоров, Қамысты, Қарасу, Меңдіқара және Алтынсарин аудандарында қажетті құжаттар пакетін жинау бойынша көрсетіп отыр. Алты ауданда ғана кооперативтер құру және жабдықтау жобалары бар. Олар атап айтқанда Алтынсаринде 2 кооператив 54 миллион теңге, Амангелдіде 2, құны 32 миллион теңгеге, Жетіқарада 2 және Әулиекөлде 1 болып отыр. Жиында облыс әкімі Құмар Ақсақалов жобаның ауқымының аз екенін тілге тие кетті. Ол аудан әкімдеріне қарқынды жұмыс жасауды тапсырды. Надо больше. Бұл бағдарламаның үлкен қолдауы бар. Жылдық пайызы да аз. Меніңше ақпараттандыру бойынша қызу жұмыс болмаған. Халықты құлағдар етіңіздер. Себебі ауыл шаруашылық саласы экономиканың негізгі драйвері. Өндірістің біраз пайдасын аталмыш сала құрайды. Әкімдіктерге қарқынды жұмыс жасауды тапсырамын. Қаржыландыру жоспарына сәйкес ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап ауыл тұрғындарының шағын несиелендіруге өтініштерін қарау жұмыстары жоспарлануда. 24 наурызда баға ұсыныстары әдісімен қайталама тендер жарияланды. Оған қатысу үшін құжаттарды қабылдау ағымдағы жылдың 31 наурызына дейін жалғасады. Әлия Құлтанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Азаматтардың мемлекеттік қаржыны басқару мен бақылауға қатысуын қамтамасыз ету. Өңірде халық қатысатын бюджет 2020 жобасына өтінім беру аяқталды. Енді мақұлданған ұсыныстар мен тың бастамаларға тұрғындар дауыс беретін болады. Ол 5 сәуірден 24 сәуірге дейін жалғасады. Жалпы жобаның тиімділігі мен нәтижесі қандай? Биыл қанша өтінім қабылданған? Осы және өзге де сауалдар өтіп бара жатқан аптада қала әкімдігінде баяндалды. Жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту басым бағыттардың бірі. 2020 жылы іске қосылған жоба бүгінде өзінің тиімділігін көрсетіп келеді. Ол халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында жүзеге асырылған. Басты мақсат бюджетті талқылауға халықты тарту. Жоба іске қосылған сәттен бастап облыстық сараптама кеңесі құрылды. Қазір оның құрамында 17 мүше бар. Келіп түскен өтінімдерді қарастырып, келесі кезеңге жібереді.
Жоба бойынша ұсыныстар 9 санат бойынша қабылданады. Ауданды көгалдандыру, тротуарларды жайғастыру, арықтарды салу және жөндеу, саябақ, қоғамдық орындарды ретке келтіру және тағы да басқалары. Ең бастысы, қолдау табатын жоба халықтың әл-ауқатын арттыруға, қаланың көркін дамытуға бағытталуы тиіс. Әкімдік тарапынан қолдау табатын жоба бірнеше талаптар бойынша таңдап алынады. Басысы бөлінетін қаражат белгіленген айлық есепті көрсеткіштің 15 мың еселенген мөлшерінен аспауы тиіс. Сала мамандарының сөзінше жоба өз нәтижесін беріп келеді. Мысалы, 2022 жылы 18 жобалық ұсыныс түсіп, оның жетеуі мақұлданған. Нәтижесінде 5 жоба іске қосылыпты. Оған жергілікті бюджеттен 41,1 миллион теңге бағытталған. В 2021 году для реализации в 2022 году поступило 9 проектных предложений. 2021 жылы 5 жоба тұрғындар арасынан қолдауға ие болып іске асырылды. Оған 39 миллион теңге бағытталып, 35,4 миллион теңгесі игерілді. Ал былтыр қабылданған өтінімдердің саны 32-ні құрады. 22-сі дауыс беруге жіберілді. Олар биыл жүзеге асырылатын болады. 20 жоба әкімдіктен қолдау табады деп жоспарлап отырмыз. Что своим голосованием? Жыл сайын түсіп жатқан ұсыныстардың саны мен сапасы артып келеді. Жоба 3 жыл қатарынан іске асырылып келеді. Егер де осыған дейін 5-7 жобадан мақұлданса, 2024 жылы 22 жоба жүзеге асырылмақ. Оған 347 миллион теңге бағытталып отыр. Бұл дегеніміз, әр азамат жобаның тиімділігі мен нәтижесін көріп, мекен жайларын абаттандырудың маңыздылығын түсініп жатыр. Халық қатысатын бюджетке бұл жолы 20 жобалық ұсыныс келіп түскен, алайда оның тек 17-сі ғана дауыс беру кезеңіне мақұлданыпты. Айта кетейік, өтінімдерді қабылдау 20 қаңтар мен 1 наурыз аралығында жүргізіледі. Талаптарға сәйкес дауыс беру кезеңінде ең көп дауыс жинаған идеялар мен бастамалар әкімдік тарапынан қолдау табатын болады. На реализацию 20 проектных предложений бюджетом текущего года. Сараптама кеңесінің отырысы 15 наурызда өтті. 13 жоба дауыс беру кезеңіне жіберілді. Оның ішінде тәуелсіздік 166 мекен жайында балаларға арналған алаңдарды салу, 8 шағын ауданда бақытты балалық шағатты ойын алаңының құрылысын бастау, спорттық ойындарға арналған алаңдарға бағытталған жобалар бар. Ал 7 жоба өкінішке орай талаптарға сәйкес келмегендіктен келесі кезеңге өтпеді. Жоба кемінде 50 азаматтың дауысын жинау керек. Басты талап, бір адам тек бір рет қана дауыс бере алады. Ол 24 сәуірге дейін жалғаспақ. Ал сараптама кеңесінің келесі отырысы 25-30 сәуір аралығына жоспарланып отыр. Жалпы қорытынды айтқанда, аталмыш жоба азаматтардың қоғамдық белсенділігін арттырып, аймақтың дамуына өз үлестерін қосуға мүмкіндік береді. Жанар Ежанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Облыс орталығында 1 сәуірден бастап санитарлық экологиялық айлық басталады. Қостанайда жалпы қалалық және коммуналдық сенбіліктермен ағаш отырғызу, ауылын абаттандыру жұмыстары жоспарланып отыр. Шаһар басшысы Марат Жүндібаев ұйымдастырылған іс-шараларға таңғалықты дайындалуды тапсырды. Қыс мезгілінен кейін санитарлық экологиялық науқандарды өткізу өңірде жыл сайын ұйымдастырылады. Басты мақсат қоршаған ортаның тазалығын сақтап, қаланы көріктендіру. Бұл жұмыстарға коммуналдық қызмет, мемлекеттік органдар мен шаһар тұрғындары жұмылдырылады. Әсіресе жаңадан салынып жатқан тұрғын үйлердің аулаларын ретке келтіру мәселесі өзекті. По завершению уборки просим сообщать. Санитарлық жұмыстар аяқталғаннан кейін Айкөмек ахуалдық орталығына қоқыс жәшіктері қай жерде орналасқанын айту маңызды. Бұдан бөлек Алтын, Арман, Береке, Қонай шағын аудандарындағы құрылыс жұмыстарына назар аударғым келеді. Бұл аумақтарда қазір санитарлық экологиялық талаптар сақталмаған, қоршаулар мен бекеттер жоқ. Нәтижесінде аула құрылыс заттары мен қоқыстармен ластанған. Осы мәселенің шешімі бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Давайте мы по погоде смотреть. Ауқымды экологиялық жұмыстар 1 сәуірден басталады. Дегенмен қазір кейбір көшелер мен тұрғын үйлердің аулалары кеуіп жатыр. Яғни тазалау жұмыстары қазірден қарқын алуы керек. Әрбір азамат осыны түсінсе деймін. Қаланың көрікті болуы тек біздің қолымызда. Ал тұрғын үйдің құрылысы болып жатқан аумақтарда мердігерлік ұйымдар арнайы экологиялық заттармен қамтамасыз етілуі тиіс. Санитарлық экологиялық айлық аясында қалада нөсер және кәріз желілерін тротуарды тазарту шаралары жүргізіледі. Бүгінгі күні қоғамдық орындар мен көшелерді абаттандыру бойынша 4 мердігерлік ұйым жұмыс істейді. Олар 5 аумақта санитарлық экологиялық жұмыстарды жүзеге асыруда.
Общая площадь обслуживаемой территории составляет... Шарттардың жалпы сомасы 4 миллиард 247 миллион тенгені құрады. Қызмет көрсетілетін аумақтың жалпы ауданы 3 миллион 858 мың шаршы метрді құрайды. Сондай-ақ 72,10 миллион тенге сомасына ұйымдастырылған полигондарды. Әкету бойынша жұмыстарды жалғастыру жоспарлануда. Бүгінгі күні мердігерлер арасында конкурстық рәсімдер жүріп жатыр. Айлық аясында саябақтарды ретке келтіру жұмыстары да қарастырылған. Қаланы көгалдандыруда назардан тыс қалмайды. Ағымдағы жылы қала көшелеріне гүл отырғызу мақсатында 151,7 миллион теңге бөлінген. Абай, Тәуелсіздік, Бородина, Назарбаева, Карбышева, Уральская, Леонида Беды. Жоспарланған жұмыстар шеңберінде Абай, Тәуелсіздік, Бородин көшелерінде құраған ағаштарды ауыстыру, тал отырғызу жұмыстары жүргізіледі. Ағымдағы жылы 31 мың шаршы метр жерге гүл отырғызылады деп жоспарланып отыр. Бұл шамамен 984 мың көшет. Қазір кейбір көшелерде жұмыстарды бастау мақсатында мердігерлік ұйыммен 143,3 миллион теңге шарт жасалды. Айлық аясында қолға алынған жұмыстар тікелей қала әкімдігінің қарамағында болмақ. Қоршаған ортаны тазалықта ұстау әрбір азаматтың міндеті екендігін жеткізген қала әкімі Марат Жүндібаев жауапты тұлғаларға іс шаралардың тиісті деңгейде ұйымдастырылуын тапсырды. Жанар Ержанова, Оғжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Жылға дейін барлық мектеп пәндері электронды форматқа көшіріледі. Мұндан бөлек қосымша оқу құралдары ретінде мультимедиалық контенті бар цифрлық ресурстарда қолданысқа енгізілмек. Жалпы білім беру саласын жаппай цифрландыру қандай нәтиже бермек? Оған мектеп оқушылары мен ұстаздарының көзқарасы қандай? Жанар Ержанованың репортажында. Мектеп пәндерін толығымен электронды форматқа көшіру бүгінгі білім беру саласындағы жаңа бағыттардың бірі. Қазіргі таңда цифрландыру жұмыстарына 11-ден аса отандық баспалар жұмылдырылып келеді. Жалпы пәндерді онлайн жүйемен 100% қамту 2024 жылға дейін жоспарланып отыр. Очень много внедрено цифровых образовательных ресурсов. Бүгінгі күні көптеген оқу құралдары цифрландырылған. Бұған карантиндік жүйе әсер етті десек болады. Қазіргі күні 50 мыңнан аса цифрлық білім беру ресурсы жасалды. Бұдан бөлек Білімленд, мектеп кезет сынды онлайн жүйеге барлық мектеп көшкен. Білімленд сайтында 40 мыңға жуық білім ресурстары оқушылар мен ұстаздарға қол жетімді. Цифрлық білім ресурстарында барлық сыныптарды қамтитын 50 мыңнан аса видео сабақ жарияланған. Аудио, видео, QR-код арқылы фильмдерді көру. Барлығы да қол жетімді. Бүгінгі күні елімізде оқу құралдарына 80%-ға жуығы цифрландырылған. Өңірде де бұл жұмыстар қарқынды. Мысалы, номер 2-ші мектеп лицейінде химия, биология, ағылшын пәндері электронды форматта оқытылады. Ирина Кривоносова ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Ол сабақтарының басым бөлігін интерактивті тақта арқылы өткізетінін айтады. Сөзінше, пәндерді электронды форматқа көшіру заман талабы, артықшылықтары жетерлік. Какие преимущества мы видим? Біздің мектеп заманға сай дамып келеді. Әр мұғалімде электронды форматқа көшірілген оқыту модульдері бар. Бұдан біз нені көреміз? Біріншіден, оқушылардың пәнге деген қызығушылығы. Білім алушылар телефон, ноутбук арқылы оқу курстарына кіріп, тапсырманы орындай алады. Екіншіден, мәтіндердің аудио форматқа көшірілуі. Есту арқылы олар ақпаратты қабылдайды. Алайда біз оқулықтарды қолданбаймыз деген сөз емес, қажет жағдайда алмастырып отырамыз. Болашақта барлық пәндер цифрландырылады деген үміттемін. Ксения Якунина белсенді оқушылардың бірі. Ұлттық бірыңғай тестілеуде химия, биология пәндерін таңдап отыр. Ал электронды форматтағы оқулықтардың дайындық барысында тиімділігі жоғары дейді ол. Плюсы их много, это современная. Электронды оқулықтардың артықшылығы көп. Барлығымен телефонмен көп уақыт өткіземіз. Сол себепті екі жұмысты ұштастыруға болады. Яғни бір мезетте аудио-видеоларды көруге болады. Әсіресе дайындық кезінде барлық кітаптарды тәсіп жүрмеуге септігін тигізеді. Бұл әсіресе кішкентай балаларға ыңғайлы. Белдеріне салмақ салмайды. Алайда көру қабілетін төмендететіні жасырын емес. Пәндерді электронды форматқа көшіру шеңберінде виртуалды зертханаларда цифрлы контентке енгізілетін болады. Бұдан бөлек ұстаздар үшін оқыту курстары басталмақ. Олар электрондық пәндерді дұрыс әрі тиімді пайдалануға бағытталатын болады. Жанар Ержанова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы. Қостанайлықтар мемлекет алдындағы қарыздарын өтеуге асық емес. Мәселенің шешімі ретінде өңірде профилактикалық рейд шаралары өтіп жатыр. Оған қалалық прокуратура өкілдері мен сот орындаушылары жұмылдырылған. Сала мамандары күшейтілген жұмыс тәртібіне көшіп, азаматтардың үйлерін аралады.
Қарызды өтеу парыз, алайда өнерде салық төлемей, айыппұлдан жалтарып жүрген азаматтардың саны күн санап артып келеді. Бұдан бөлек коммуналдық мекемелерге де берешектері артқан. Олардың мемлекет алдындағы қарыздары 700 миллион теңгені құрайды. Көп жағдайда борышкерлер ескертуді елемейді, дейді прокурорлар. Сондықтан сала мамандары өзгеше тәсілге көшіп, профилактикалық шараларды өткізуге мәжбүр. Рейдтік шараларды ай сайын өткізіп тұрамыз. 20 наурыздан бастап күшейтіп түлген жұмыс тәртібіне көштік. Осы уақыт аралығында ондаған тұрғындардың үйлерін аралап, түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Оларға ескерту жасадық. Ал оны елемеген жандардың істері сотқа жолданды. Профилактикалық іс-шараның негізгі мақсаты – тұрғындардың мемлекет алдындағы қарыздарын өтеу. Азаматтармен түсіндірме жұмыстарында жүргізіп жатырмыз. Прокурорлардың сөзінше, қостанайлықтардың қарыздары жыл сана артып келеді. Борышкерлердің ең көбі салық және коммуналдық мекемелерге берешек. Мысалы, Қобыланды Батыр көшесіндегі мына тұрғын үйдегі азамат 13355 теңге көлемінде айыппұл төлемеген. Дәл қазір сот орындаушысы және прокурорлардың көмегімен рейдтік шаралар ұйымдастырып, тұрғындармен түсіндірме жұмыстарын жүргізетін боламыз. Бұл пәтердің иесі бірнеше айдан бері айыппұлдан жалтарып жүр. Сот орындаушыларынан да бой тасалайтын көрінеді. Бұл жолы да есігін ашпай қойды. Өкінішке орай, бізге дәл осы есікті ашқан жоқ. Борышкерлер телефондарын алмайды, есіктерін ашпайды. Сондықтан олармен бірге түсіндірме жұмыстарын жүргізу мүмкін емес. Ал бұл пәтер иесінің мемлекет алдындағы қарызы 14585 теңгені құрайды. Пойызда ішімдік ішкені үшін оған әкімшілік айыппұл салынған. Сот орындаушысы бұған дейін де түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Бұл жолы қарызын төлеуді уәде еткен борышкердің туысы айыппұлды толығымен төледі. Қазір шығатмейді. Міне жаңа осы кісінің штрафтары бар. Мынау материал бойынша мінекей осы штраф. Ұйымдастырылып жатқан рейдтік шараларды нәтижесі жоқ емес. Бүгінге дейін азаматтардың 20 миллион теңгеге жуық қарызы мен 12 миллион алименттің берешектері мемлекетке қайтарылған. Прокуратура өкілдері борышкерлерді жұмысқа орналастырумен де айналысатындарын айтады. Бүгінгі күні 8 борышкерге ескерту берілді. Ақпараттық жұмысты да күшейттік. Егер де азаматтың жұмыс орны болмайтын болса, онда жұмыспен қамту орталығы арқылы еңбекпен қамтимыз. Қазір мемлекет кірісінде 6000-ға жуық өндірістік іс бар. 17 борышкердің 10-ына әкімшілік айыппұл салынып, 7-іне әкімшілік шектеу қойылды. Сала мамандары алдағы уақытта да рейд шараларын өткізуге ниетті. Ережеге бағынбай, ескертуді елемейтін борышкерлерді анықтаудың бірден бір тәсілі осы, дейді олар. Жанар Ержанова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Полиция қызметін жетілдіру бойынша президент берген тапсырманың бірі халықпен жұмыс істеудің сервистік моделі және полицияның қадамдық қолжетімділігі. Аймақтағы қылмыстық ахуалдың тұрақталуының тың жүйе қаншалықты ықпал етуде. Осы аптада өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте баяндалды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидаты аясында ел президентінің тапсырмасымен Қазақстан полициясы қызмет көрсетудің сервистік моделіне біртіндеп көшіп келеді. Қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің жаңа үлгісіне бет бұру, азаматтық қоғамның қажеттілігіне бағдарланған құқық қорғау саласын реформалаудың маңызды кезеңі саналады. Ключевыми объектами являются преступление и правонарушитель. Сервистік полиция ұғымы көпке беймәлім, себебі елімізде енді дамып келе жатыр. Бұл қызметкерлер қылмыстың салдарымен күреседі. Сонымен қатар олар құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін жұмыс істейді. Дәстүрлі полициядан айырмашылығы осында. Соңғы уақытта полиция жұмысындағы идеологияның өзгеруіне байланысты қылмыс саны да азайып келеді. Бүгінде учаскелік полиция инспекторлары WhatsApp мессенджерінде тұрғындардың ортақ чатына қосылды. Осы арқылы олар қоғамдық қауіпсіздік пен құқықтық тәртіпті тікелей бақылауға, заң бұзушылықтар туралы жедел ақпарат алуға зор мүмкіндік туып отыр. Негізгі мақсат – полицейлердің халықпен және мүлік иелерімен өзара іс-қимылын нығайту. Соңғы уақытта пәтер иелерінің тұтыну кооперативтерімен және мүлік иелерінің бірлестігімен жұмыс істейміз. Себебі осы салада құқық бұзушылық өршіп тұр. Сонымен қатар учаскелік полиция инспекторларымен тығыз байланыстамыз. Қылмыстың салдарымен әрі қарай жұмыс істеп, екінші ондай жағдайда жол бермеу басты міндетіміз. Қазіргі кезде мемлекет басшысының берген тапсырмаларын орындау үшін полицияның сервистік моделін кеңінен тарату іс-шаралары қабылданып жатыр. Бұл жұмысқа жергілікті органдарда жан-жақты жұмылдырылып отыр. Қоғамдық пікірмен санаса отырып, тәртіп сақшыларына деген сенімді нығайтуға негізделген жұмыстардан нәтиже шығару міндетіміз, дейді сала мамандары. Ақерке Жанмұрат, Қостанай телеарнасы. Осы аптаның қорытынды жаңалықтарымен таныс болдыңыздар. Студияда болған Оразғали Амангелдіұлы. Амандықта жүздескенше.